2014 жылғы әлем біріншілігінің іріктеу турниріне дайындық аясында Қазақстан ұлттық құрамасы Грузияның футболшыларымен жолдастық кездесу өткізуде. Осыған орай қос команданың бас жаттықтырушылары баспасөз мәслихатын өткізді. Ел құрамасының бас бапкері Мирослав Бенраниктің айтуынша, бұл ойынға жарақаттарына байланысты Марат Хайруллин, Олег Недашковский, Сергей Остапенколар қатыспаған, ал Нұрбол Жұмасқалиевтің бас команданың сапынан табылуы жанкүйерлердің көңілінен шығуда. Дәл қазір ойынның алғашқы таймы аяқталды. Есеп әзірше 1-0, футболшыларымыз жеңіп жатыр.